Фейсбуктың өте әдемі сөздер парақшасында Серікжан Біләшұлының туған күні 21 желтоқсан 1974. Қытайдағы мұсылмандарға және қандас қазақтарымызға қарсы бастаған геноцидті ашық айтып, Қызыл Қытайдан қорлық пен азап шеккен қандастарымыздың құқын қорғауға жанын салған қазақ, нағыз қазақ Серікжан Біләштің өткен туған күні құтты болсын посты жарияланған. Бұл постты 195 адам ұнатып, 45 адам өздерін ой-пікірлерін жазып, жетеуі бөліскен. Қожабек Балжанов, құтты болсын, өмір жасың ұзақ болсын, тәңірім жар болсын. Абай Жылқайдарұлы, келген жасың құтты болсын, зор денсаулық, ұзақ ғұмыр тілеймін. Халқың үшін тұлғаң ұлсын, халқыңа қорған бол, Алланың нұры жаусын. Абдуғали Әбди, ұзақ өмір, мықты денсаулық, кәсіпте табыс, қоғамда үлкен абырой тіледік, Серікжан мырза. Қазіргі заманның қазақ батырларының біреуі деп білеміз сізді. Халқымызға азулы да қарқарлы, қақарлы дұшпандарын алдында қызмет жасай беріңіз. Сәке, көп-көп рахмет сізге, аман болыңыз. Санат Сәуле, жасыңыз ұзақ болсын, асыл азамат. Қытайдың қабағын бағып басқалар үнін шығара алмай қорқып, қостарынан сығалап сыбырлаудан да қорқып отырғанда, сіз айқайлап, атой салып, алаңға ашық шығып, бар әлемге Қытайдың қылпынсын жайып салдыңыз. Сіздің осы барырлығыңыз болмаса, Қытайдағы қазақ құрып жоғалар еді. Сіздің Алланың алдында жүзіңіз жарық, аспаныңыз ашық, отбасыңыз аман, деніңіз сау болсын, асыл аға. Сейдалин Ғали, туған күніңіз құтты болсын, денің сау болсын, өмір жасың ұзақ болсын, Алла күш қуат берсін өзіңе. Қуанар Шамахай, туған күніңмен құттықтаймын. Арман мақсатына жетіп, жасыңа жас қосылып, денсаулығы мықты болсын. Серікжан бауырымыз, қазақтың мақтанышы болып, аман жүре бер, Алланың нұры жаусын. Рысты Әлімбет, құтты болсын, Алла ұзақ ғұмыр берсін, халқың үшін жасаған қызметің Алладан қайтсын. Казалиха Қабдрахманова, аумин, қажымай талмай жігеріңді жасытпай, халық үшін еңбек ет, тұрғыдан тайма, халық саған риза болды. Меңдігүл Латиф, красавчик, туған күнің құтты болсын, Алла қолдап аман жүр, балапандарыңның қызығын көр. Құралай Абжанова, туған күнің құтты болсын, жасай бер, өмірің ұзақ болсын, ризамын. Хадиша Исамалиева, елім деген батырдың туған күні құтты болсын, Алла ұзақ бақытты ғұмырды нәсіп еткей. Қаршыға Әбденова, құтты болсын Серікжан, Алла ұзақ ғұмыр денсаулық берсін. Гүлжан Ерғалиева, қымбатты Серікжан бауырым, туған күніңіз құтты болсын, жасыңыз ұзақ болсын, артыңыздан ерген балапандарыңыз аман болсын, армандаған армандарыңызға жетіп, жанұяңызбен сары тісті ақсақалды болғанша бақытты болып, ұлдарыңыздың ұясына қондырып, қыздарыңызды қияға қондырып, елімізге елеулі, халқымызға қалаулы азаматы болыңыз. Қазақстанымыздың көк туын желбіретіп, бүкіл әлемге паш етіп, Қазақстанымыздың үлкен азаматы болуыңызға тілектеспін. Қазақстанымызда сіз сияқты ақылды, ер жүрек, қайсар, мықты азаматтарымыз көп болсын. Асан Шұғаев, туылған күнің құтты болсын бауырым, бір Алла сені қолдасын. Амина Есеркепова, құттықтаймын, жасыңызға жас қосылып, армандарыңыз орындалсын. Сара Жүнісбек қызы, азапта жатқан қандастарымызды қорлықтан азат етуге жанын салған халық батыры Серікжан бауырымның туған күні құтты болсын, жүзге кел. Хорезм Серекенов, ақ маңдайлы азамат екен Серікжан Біләш, қазағым деп шырылдап-шырылдап қойды ғой, бұны да қамады. Бұл билік қазақтың сөзін сөйлесең қамайтын болды ғой. Сонда билік басындағы шенеуніктер қандай мемлекетті жасап жатырмын деп ойлайды екен. Ермек Нұрмұхамбетов, Алла жар болсын, денсаулықты мықты болсын, туған күнімен құттықтаймын. Гүлсін Ажикеева, бір Алла қорғап қолдап жүрсін. Марат Байжанов, мои поздравления, с днем рождения вас. Ұлжан Аушабаева, осы кісі кім? Ерболат Жапаров, туған күн құтты болсын, Серікжан. Жанарбек, құтты болсын. Ермұхан Абакеров, құтты болсын, құрдас. Бақыт Шапқан, туған күніңіз бен. Алтынай Мұқышева, аумин. Шапық Сәулеш, қазағым деген батырдың туған күні құтты болсын. Маржангүл Пермағамбетова, туған күнің құтты болсын бауырым. Айдаркүл Сауырықова, туған күніңмен құттықтаймын бауырым. Қанатың талмай, арман мақсатыңа жете бер. Қали Жақып, туған күнің құтты болсын, өмірің ұзақ болсын.
сенің бір сөзіңе риза болмай қалдым. Ата-бабам соншама жерді ұрпағына тастап кетті. Сен қайдағы бір ұйғырларға жерді берейік дейсің. Сені түсінбей қалдым. Анар Мұқамбет. Анар Мұқамбет қай?